Армысыздар, Алматы арнасының эфирінде шешімі бар ток-шоуы, студияда мен Дәнеш Асқарбекұлы. Мына жерде капсула шығаратын жеріміз. Әртүрлі стартап бастап көрдім, көбісі құлады, шын айтайын. Бұл биологиялық белсенді қоспа. Иә. 1216 points, Team Kazakhstan. Женева қаласындағы сондай керемет үлкен байқауда қол жеткізген табыстарыңмен құттықтаймыз. Бәрекелді. Деген алдыңғы жағы бар. Ол алдыңғы жағымен ол доптар үшін айтып, қазір мен көрсетемін. Бүтіп ол шайықтарды жинап, контейнерге шашады. Біздің жобамыздың тақырыбы Қазақстан ауыл шаруашылығындағы бидай сабанынан целлюлоза алу. Ақботаның қағазын көзбен көріп, қолмен ұстармыз деген үміттеміз. Адамның жүрек қалайтыныз бар, және өзі жақсы жасайтыныз бар дейді. Таңғалып жатырмын, шыны керек. Адам ағзасына пайдалы белсенді қоспаны ойлап тапқан танымал ғалым Диас Тастанбеков. Робот құрастырып, әлемдік сайыста рекордтық көрсеткішке қол жеткізген ер асыл. Бидай сабанынан қағаз шығарған ақбота, құм терапиясының пайдасын зерттеген аружан. Ғылым тапқанына ел мақтана алатын әртүрлі салада өз орнын тауып, баптанған жас ғалымдар бүгін студиямызда қонақта. Мына жерде капсула шығаратын жеріміз. Мұны кірсеңіз. Осындай капсула шығады. Мына жерде жаңағы араластырылған шикізатымыз ұнтақталған капсуланың ішіне салынады. Сөйтіп мына жерден дайын капсула шығады. Адам денсаулығына пайдалы. Мына белсенді қоспаны шығаратын кәсіпті бастаған жас ғалым Диас Тастанбеков. Айтуынша, тамақтан кейін қабылдауға болатын капсуладағы дәрумен адам ағзасының қалыпты жұмыс істеуін қамтамасыз етеді. Мынау белсенді қоспалардың ішінің құрамына қарап, оның әртүрлі бір пайдасы болуы мүмкін. Кейбірлер жүрекке жақсы, кейбірлер бір көзге жақсы, ол енді құрамына байланысты. Диас мұнда ғылыми зерттеу жүргізіп қана қоймайды. Әуелі өнімге қажетті шикізаттарды сатып алады. Арнайы рецепт бойынша шикізаттарды автоматтандырылған машинаға салып, ұнтақ дайындайды. Ал оны мөлшерлеп капсулаға салу аппараттың көмегімен жүзеге асырылады. Осы белсенді тамаққа қосатын белсенді қоспалардың өндірісі сонда кез келген сатам деген компания бізге келеді, біз оларға өндіріп береміз, шығарып береміз. Рецепті өздері берсе болады, біз айтпесек болады. Ол ең басты осы. Жас ғалым бұған дейін ауа тазартқыш құрылғы ойлап тапты. Одан бөлек топырақсыз ортада өнім беретін жылыжай кешенінде ашты. Алдағы уақытта операциядан кейін өздігінен ыдырайтын имплантты жасап шықпақ. Ендеше жас ғалым Диас Тастанбековті студиямызға шақырамын. Диас, кеш арам. Қош келдің. Жайғасыңыз. Алдымен өзіңмен жақынырақ танысып алайық. Қай оқу орнын бітірдің? Негізгі мамандығың қандай? Химия факультетіне түстім, грантқа, бакалавриатты сол жерде оқыдым. Әл-Фараби университетінде. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті ғой? Иә, жаңағы. Ары қарай магистратураны болашақпен Ұлыбританияда жалғастырдым, сол химия саласында. Химия саласы бойынша? Иә. Бірақ химия бөлінеді ғой. Сол химияның ішінде жоғары молекулалық қосылыстар, ол менің жаңағы мамандырылған бағытым. Яғни пластик, полимер, резина деген материалды ол менің жаңағы специализация дейді. Яғни бұл бейорганикалық химия ғой? Ол органика жақынырақ. Ол да бар ма? Органикалық химия жақынырақ, иә. Полимер химия десеңіз болады, полимер химия, иә. Сол Назарбаев университетте жарты жарым жыл жұмыс істедім. Ол жерде биодрайдын полимермен айналыстым, жартылай өткізгіш полимермен айналыстым, ғылым ол ғылым. Бірақ стартапқа жақын болдым, сосын ол жерде бюрократия көп болды да шаршадым, стартапқа кет қалдым жұмыстан шығып. Солай жүрдім бір жылдай жұмыссыз, стартаппен болып. Ол қай жылы, өйткені қазір үлкен көлемде бюрократия қысқарды нақты ғылым саласында? Қысқарды, иә, хабарым бар. Ол бұрындары ғой, иә, бұрындары. Қазір азайған шығар, бірақ бәрі бір қайтып бармаймын. Сосын әртүрлі стартап бастап көрдім, көбісі құлады, шын айтайын. Ал ең алғашқы сәтті стартабың қандай? Бір жақсырақ нәтиже берген ол Зертис деген стартап,
не роликте көрсетілген топырақсыз тәсілмен топырақсыз я тәсілмен өсімдіктерді өсіру аэропоника гидропоника соған қатысты стартап зерттес деген зерттеу ісі зерттес. Жалпы аэропоника гидропоника бұл жаңалық емес. Жоқ. Ол ондаған жыл бойы мыңдаған. Мыңдаған. Бірақ дегенмен де гидропоника әдісімен жылыжайда топырақсыз көкөніс өсіруді қателеспесем Қазақстанда соңғы 10 жылда қолға алып келді. Иә. Сонда сенің бұл әдісіңнің қандай ерекшелігі, жаңалығы бар деп айта аласың? Жаңалығы жоқ. Оның ерекшелігі тек қана біз дайын технологияны сатып алған жоқпыз. Технологиядан өзіміз түсініп, нөлден жаңағы өзім түсініп қалайса, ұйымдастырдық, қолдандық. Сол ғана ерекшелігі. Және де инженерлік бір шешімдер өзіміздікі. Біз дайын қондырғы сатып алмадық қой. Сол инженерлік қондырғының ерекшелігі өзіміз жасағанбыз бәрі. Яғни технологияны сатып алған жоқсыңдар, сол технологияны өздерін жасап шығардыңдар. Иә, түсініп алып, өзіміз оны енгіздік, жасадық, қолдандық. 100% Қазақстанда жасалған деп айтуға бола ма? Иә, бірақ енді насос Қазақстанда жасалмайды, ол насосты бір жерден сатып алуға тура келеді. Анау кішкентай форсунка Қазақстанда жасалмайды, оны Израильден аласың. Яғни бөлшектерін көбісін, бірақ барлығын емес, енді көбісін шетелден жасалынан, шетелден сатып аласың. Енді айтыңызшы, сіздің бұл гидропоника әдісімен жылыжайда өсірудің тәсілінің шетелдік басқа баламаларынан қандай артықшылығы бар? Аэропоника тәсілімен өсіретін әзірше біз ғана Қазақстанда. Гидропоникамен қолданатын компаниялар көп. Ол жақсы бір жаңалық. Студияға сен қолында көкті ұстап алып шыққан екенсің. Біздің сарапшыларға да көрерменге де қызық болып отыр. Көк құтының ішінде не бар екен? Бұл жаңағы үлгі, біз не жасайтын, қалай түсіндіргеннен көрсеткен жақсы дейді ғой. Иә, жаңағы капсула шығаратымыз, мынандай капсула, қалай айтсам болады, желатиннен жасалған, еритін, ағзада еритін капсула. Бұл биологиялық белсенді қоспа? Иә. Иә? Иә. Бат дейді ғой? Иә. Бұның ішінде қандай белсенді заттар бар? Оны енді сол тапсыз беретін адам компанияға байланысты. Жаңағы роликте айтқандай, кейбір компания сүйекке жағымды әсер беретін бірнәрсе шығарғысы келеді. Соны сатқысы келеді, соны сата алам деп ойлайды. Сонда сол сүйекке бір жағымды әсер беретін ингредиенттерді қосамыз. Басқалар жоқ, маған бір көзге жақсы әсер ететін бірнәрсе тауып берші дейді. Тауып берші дейді, немесе дайын рецептпен келеді. Сонда біз қалай түсіндірсем болады? Контрактік өндіріс. Типография сияқты. Сіз типография барасыз да не дейсіз? Біреуісі маған визитка берші дейді, біреуісі маған постер берші дейді. Анаған визитка жасайды, анаған постер жасайды. Бірақ ол визитка өзің брендін қоймайды ғой. Сделана в такой типографии қоймайды ғой. Біз сол типография сияқтымыз да, бірақ визитка емес, капсула шығарамыз. Яғни мына капсуланы өздерің өндіресіңдер. Капсула, және ішіне салатын дүниенде... Шикізатын бәрі шеттен келеді. Өйткені капсула өндірісі бізде жоқ. Ішіндегі заттардың көбісі бізде өндірісі жоқ. Мына жерде сіз шығарасыз ба дәрі-дәрмекті? Естігем, что дәрі-дәрмекті нарыққа шығару үшін 10-15 жыл керек дейді. Рас, бұл жағынан қауіпсіз жағынан қалай сіз оны сертификация өттіңіз ба? Қалай сол жақтан тексеріс өттіңіз ба? Енді сол жағынан бір қайталап өтсеңіз, енді біз ол жағынан енді ақпарат бөлісіп сізден алсақ. Өте көп қойылатын сұрақ. Біріншіден бұл дәрі емес. Дәрі дәрмек емес. Бұл тамаққа қосымша. Қоспа. Сондықтан бәрібір кейбір кезде оны сертификациядан өту керек. Оны орысшасы СГР дейді, свидетельство о госрегистрации. Ол біраз уақыт алады. Енді ол құрамына байланысты 2 айдан 1 жылға дейін алу мүмкін. Бірақ дәрі сияқты клиникалық жаңағы барлық сынақтардан өту міндет емес. Қазақстанның ішінде өткізеді ма бұны? Әрине, иә. Бірақ ТМД елдер, Евразес елдерінде олар Евразес еліне кіретін
кез келген елде өтуге болады. Айтайын деген, мысалы, біз қазір экспортқа на фокус қойып жатырмыз, біз қазір Қазақстанда өндіріп, сіз Еуропаға немесе Ақшыққа саталасыз ба осы батты? Көбісінде ТМД елдеріне саталамыз. Бірақ сатумен айналысатын біз емес. Осы компания бізге тапсырыс берген, олар айналысады сатумен. Ауа тазартқыш туралы сұрағым келеді. Вирустардан қорғайды деп естідім. Ол қаншалықты рас? 100% қорғай деп айтуға болмайды. Вирусты қалайсы болады. Вирустың, ауадағы вирустың санын азайтады десеңіз алдамайсыз. Өткен ол жерде бірнеше сатылық ауа тазартқыш технологиялы енгізілген, белсендірген көмір, ультракүлгін, азонация, сонда бірнеше фильтрден өткен соң, әртүрлі ластайтын заты, концентрациясы азаяды, және де вирустың да саны азаяды. Сонда сіз жұқпалы бір аурудың болудың ықтималдығын азайтасыз. Қандай гранттар алуға қатыстыңыз, ұттыңыз, қанша қаржылай көмек алдыңыз, сол жайында айта өтсеңіз. Жалпы, қолдау сезіндіңіз бе мемлекеттің тарапынан? Мемлекеттік грант сұрап отырсыз ғой, иә? Иә, әрине, келсем, Қазақстанда жалпы қолдау, гранттар, қолдау бағдарламалары көп. Кәсіпкерлерге, жас кәсіпкерлерге, әйел кәсіпкерлерге, ғалымдарға, жас ғалымдарға, кәрі ғалымдарға көп, иә, көп. Ең бірінші грант алғаным стартап болашақ деген болашақ түлектердің қауымдастығымен даму қорын бірігіп ұйымдастырған сайысы болған стартап болашақ. Соған екі рет қатыстым, бірінші рет қатыстым, жеңімпаз қалдым, өйткені менен жақсы жобалар болды, мойындаймын. Екінші рет қатыстым, сол кезде екінші орын алып, грант алдым, инвестиция алдым, сөйтіп аэропоника жобамды Арман Тосқанбаев екеуміз бастадық, жалғастырдық. Дәл қазір студиямызға тағы да бір талапты, талантты жас ғалымды шақырардың алдында экранға назар аударайық. Қазақстандық оқушылар Женевада робототехникадан өткен First Global Challenge әлем жарысында жеңіске жетіп, рекорд орнатты. 167 елдің оқушылары қатысқан жарыс тақырыбы жаһандық жылыну мәселесі. 3 күн бойы 16 ойын бойынша сынға түскен жастарымыз ешбірінде сүрінбей жеңіс тұғырынан көрініп отыр. 1216 points Team Kazakhstan. Ерасыл және оның командасы әлемдік сайысқа осы жерде дайындалған. Бір қарағанда төрт дөңгелекті ойыншық машина тәрізді көрінгенмен, бұл бұйрықты бұлжытпай орындайтын кәдімгі робот. Темір бөлшектерді бұрағышпен қалыпқа келтіріп, оны бұранданың көмегімен бекітеді. Оған автоматтандырылған жүйе орнатады. Біріншіден ойын алдында осындай көптеген топтар бар. Және осы топтарды осындай жерде жинайды. Осылай жинап, осы жиналған доптар роботтың артқы жағында жиналады. Ол көп деген доптарды жинағаннан кейін сол ойын алында тұрған арнайы компрессорларға келіп осы доптарды сол жерге шығарады. Осындай көпте. Ел атынан шыққан команда қарапайым темірге жан бітіріп, оны жасаудағы тамаша инженерлік шешімдері үшін Jadis Award арнайы сыйлығын жеңіп алды. Бұған ғылыми жетекшілері Бекзат Тыңкаровтың қосқан үлесі зор дейді жас ғалымдар. Толықтай дайын роботпен барғандықтан өте жақсы нәтиже көрсетіп отыр. Өйткені үш апта бұрын робот толықтай дайын болды. Сосын тағы да үш апта оны тренироваться еттік, адам лақтырды. Соның бүкіл жасаудан кішкентай ошибкалар болады сіздер бұны. Кішкентай неочеттер. Солардың барлығын тексеріп нетіп, жарыста бірде бір рет болатында біздің роботымыз подводить еткен жоқ, толықтай жұмыс істеп тұрды. Білектің емес, білімнің заманында әлемдік деңгейде рекорд орнатып, топ жарып жүрген оқушылар талай биікті бағындырарына сенімді. Ғылымда тіл, ұлт, шекарада болмайды. Темірге жан бітіріп, ой тереңдігі, ақыл кемелдігімен
Женевада өткен робототехника сайысының бас жүлдесін қанжығалаған чемпиондар аздаған жарнамадан соң студиямызға қосылмақ. Ендеше Женевада өткен халықаралық First Global Challenge робототехника байқауында бас жүлде алған және рекорд орнатқан қазақстандық команданың мүшесі Ерасыл Әбілқасымовты студиямызға шақырайын. Ерасыл, қош келдің. Ең алдымен сендерді Женева қаласындағы сондай керемет үлкен байқауда қол жеткізген табыстарыңмен құттықтаймыз. Бәрекелді. Мына роботпен сол жерде жеңіске жеттіңдер ме? Бұл не робот? Бұл сонда біз өзіміз бір айда құрастырып шыққан робот. Айталып кетсек, ол роботтың ішінде осындай доптар, яғни карбон деп аталатын доптар бар. Осы шамамен 30-40 шақты карбонды ішіне жинайды. Арнайы бір компрессорға апарып, басқа бір топ мүшесі ол ортада тұрған, жоғары жақта тұрған корзинаға салып лақтырады. Және ең соңында осы хэнкпен, яғни осы лифт механизммен ол көтерілу керек. Сонда жарыста айтап өтсек, үш ел басқа үш елмен жарысады. Және ол осы үш елдің яғни реті ауысып тұрады. Мысал үшін, егер біз Мексика, Перумен ойнаса, келесі ойынды біз басқа елдермен ойнаймыз. Роботпен мен түсінуімше баскетбол ойнадыңдар ма? Ол баскетбол деп атау қиын, өйткені ол осындай кішкентай доптарды яғни жинап, шамамен 30 шақты допты жинап, оларды яғни карбон капчер, яғни көмірқышқыл газын жинау симуляциясын жасаймыз. Тамаша, жақсы. Әдетте роботқа оны құрастырушылар ат қояды. Иә. Аты бар ма? Оның аты енді Малика деп қойдық. Өйткені біз Малика? Иә, Малика. Өйткені бізде Малика деген, яғни аламни бар еді, яғни ол басқа шетелге оқуға кеткен еді, соның яғни атынан атап өткенбіз, ол біздің яғни командада болған бұрын. Команданың мүшесі бұрынғы? Иә, бұрынғы команданың мүшесі, сол команда шығып кеткен соң, сол атын Малика деп қойдық. Сенің командадағы қызметің? Мен командадағы қызметім, яғни көбі хардвер, өйткені мен роботты құрастырам, яғни мен инженерлердің бірімін. Және мен роботты ойын кезінде, яғни матч кезінде, Женевада мен Ройс басқарасың? Басқардым. Жасың нешеде өзің? 15-те. 15-те? Бәрекелді. Галстуға қарағанда Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушысың, солай ғой? Иә. Қай бір қалада? Алматы ФМН. Алматы қаласында физика-математика бағытындағы мектеп. Иә. Бәрекелді. Ал командадағы 5 адам бәрі бір мектептен бе, жоқ әлде НЗМ-нің басқа мектептерінен құралған құрама команда ма? Негізі біз барлығымыз бір мектептенбіз, бірақ үстем, яғни USTEM деген бір, яғни робототехниканы дамытатын фонд бар, соның арқасында біз жарыстарға бар келдік. Яғни бізде бірінші 42 айында, яғни республикалық жарыс болған, және сол бүкіл Қазақстан елдерінен, Семей қаласынан, Алматы қаласынан, Астана қаласынан көптен командалар жиналып, бірге робот құрастырған. Және сол жарыстың, астында өткен жарыстың жеңімпазы Женеваға барушы еді. Және біз сол өзіміз мектепте жиналып, лабораторияда жиналып, өзіміз робот құрастырып, команда аштық. Сол себептен біз бір мектептеміз. Бәрекелді, тамаша. Бұл сенің нешінші роботын құрастырып отырған? Негізі мен көп робот құрастырдым. Ол мен 5-ші немесе 6-ші роботым десепте болады. Тамаша. Ал Женева, бұл сендердің ең алғашқы халықаралық жарыстарың ба, жоқ әлде оған дейін де қатысып едіңдер? Жоқ, оған дейін біздің лабораторияның балалары көптеген жарыстарға қатысты, мен өзім де көптеген жарыстарға қатыстым. 2019 жылы, мысал үшін, біз Қытайда болдық, Гуанчжоу қаласында. Осы жылы сәуір айында біз АқШ-қа барып келгенбіз, ол да әлем чемпионаты болған. Бәрекелді, яғни сендерде тәжірибе жеткілікті, иә? Иә. Бізде студияда сарапшылардың арасында дәл осы жеңімпаз команданың бапкері деп айтуға болар, иә? Бекзат Мырза келіп отыр. Бекзат Мырза, сізді де құттықтаймыз. Тамаша жетістік. Бұған дейін осындай дәл осы байқауда Қазақстан командасы осындай жоғары орында да алып еді? 2019 жылы First Global Дубайда өткен. Сол кезде тоже Назарбаев зияткерлік мектеп физика-математиканың бағытындағы балалар үшінші орын алып қалған бар бүкіл мировой этапта.
үшінші орын алған. Сосын біз First Global-да. Сосын карантиннен кейін First Global осы 2022-де болды. Содан осы біз бірінші орын алды жеңдік. Потом FTC деген бар, First Tech Challenge. Соғыдан да, мысал, біз республиканский этаптан бірінші орын алды жеңдік. И неге мемлекеттік, байқында, ой, семирная неге жарысқа бардық. Ол жерде бірақ кішкен орын жеңемей қалдық. 52-ші ғана орын болдық. Сосын Лондонға да жарысқа бардық, международный жарыста. Лондонда и Бирмингемде. Сол жерден бірінші орын алып келдік. Оның алдында, мысал, карантинға дейін біз Векспен айналысамыз. First болса, First детальдармен First жарыс болса, Векспен айналысқамыз. Сол Векспенде, мысалы, біз қанша 2017-ден бастап, өте көп достижениеміз бар. Қазақстанда да қанша рет жеңдік, Москвада, Турцияда, Таиландта бірінші орында жеңгеміз. Сосын мировой этапқа барған кезде жарыс жеңбей, бірақ именно skills деген бар. Сол жерде автономия режимінен бірінші орын жеңгеміз тоже. Женевада өткен байқаудың деңгейі қандай жалпы? First ең байқында үлкен болып саналады. First ең үлкен робототехника жарысы болып саналады, потому что бүкіл елде бар и өте байқында үлкен болып өтеді, өткізеді. Өте-өте масштабный дейді ғой. Қанша ел қатысты? 162 ел келді. 162 елден? Шамамен қанша команда білесіз? 162 команда. Бір елден бір команда. Әр елден бір командадан. Тамаша, яғни сіз суырылып шығып, Қазақстанды сіздер алып шыққан екенсіздер, тамаша. Ендеше студияға алып шыққан роботты қазір сынап көрейік. Әрине. Көріп отырғаныңыздай, осы Intake деген алдыңғы жағы бар. Intake деген алдыңғы жағы бар. Ол алдыңғы жағымен ол доптар үшін айды, қазір мен көрсетемін. Бұл бұл шайықтар үшін алып. Комбайн сияқты. Иә, контейнерді шашады. Сол контейнердан барып, топтың басқа мүшесі оларды корзинаға, яғни ортада тұрған корзинаға лақтырады. Сөйтіп, біз ұпай жинаймыз. Ал енді нау хэнк деп аталады, яғни ойының соңында. Ол осында тұрған бір балка үліну керек. Бұл не үшін? Бұл, яғни, ұпайлар береді. Мысал үшін, біз шарикті жинап 200 ұпай алсақ, хэнкке көтеріліп, біз ол ұпайларды 2 есе артырамыз. Яғни, бұл роботтың өзгеше ерекше функциясы да айтып болады ғой, қосымша? Яғни, біз осы интейк механизмын жүптер арқылы өзіміз ойлап таптық. Резенке арқылы тартып, натяжениенің стрейнді өзгертіп отырады. Осыны арғырай дамытса, бағандадың бері сөйлегімге отырады ғой. Официант роботтар мысалға пайда жасауға болады. Мен ойымша қарапайым логикаға сүйенсек, солай ма? Немесе үйін жинауға ернетін келіншектерге таптырмас көмекші олады. Яғни соның ең бастапқы несі болып тұрғой, бір несі фундаменті болып тұрғой. Негізі осындай роботтар жасау арқылы, First-тің, яғни, мақсаты ол жас балаларды, яғни, оқушыларды, high school students-тарды осы робототехника үйретіп, кейін NASA сияқты компанияларға оларды даярлау. Яғни, First ол, First роботтарды, роботтарды құрастыру арқылы балаларды көптеген нәрселерге үйретеді, яғни, сіз айтып отырғандай робот-официант, үйжинайтын роботтар, олардан да артық бірденке, олардан да бір маңызды қоғам бар. Дүние жасауға болады, иә? Бәрекелді, рахмет. Енді тек қана біз табыс тілейміз. Бәлкім, жаңа өзің айтқандай, NASA секілді үлкен халықаралық үлкен компаниялардан, мемлекеттік мекемелерден сендерге қызығушылық болуы мүмкін. Бірақ ең бастысы, қазақ елін асқақтататын және өзің арманыңа апаратын жолға түсуіңді біз тілейміз. Және осындай талантты тағы бір жасты ортаға шақырардың алдында әдеттегідей назарымыз экранда болсын. Біздің жобамыздың тақырыбы Қазақстан ауыл шаруашылығындағы бидай сабанынан целлюлоза алу. Бүгін біз осы жобамыздың тәжірибелік жұмысын мектеп жатқанасында жасайтын боламыз. Бізде шикізат бар, бұл бидай сабаны және де бізге
Бұны қайнату үшін таразы керек болады. Өйткені біз бұны өлшеу керекпіз. Одан кейін бізде біз гидромолер дайындаймыз. Ол үшін бізге бір моляр натрий OH ерітіндісі және дистилденген су керек. Және де осыларды өлшеу үшін бізге арнайы ыдыстар керек болады. Және де біз олардың сыртын жазып қоямыз. Бидай сабаны қайнатып жатқанымызға 15 минут болды. Енді біз бұның температурасын өлшеп, ары қарай қайнатуға қоятын боламыз. Сақтап алғаннан кейін тағы да бір рет жуамыз және де оны кептіруге қалдырамыз. Біздің өнім дайын болды. Біз енді бұл үлгіні Алматы қағаз зауытына жіберетін боламыз. Ендеше студиямызға жас өнертапқыш ғалым Ақбота Жұмабайқызын шақырайын. Қош келдіңіз Ақбота. Жайғасыңыз, төрлетіңіз. Ақбота, жаңа сюжетте көргеніміздей сабанды қолданыңыз. Бұл бидайдың сабаны ма, жоқ әлде кез келген өсімдіктің сабанын қолданасыз ба? Бидайдың сабаны. Бидайдың сабаны, иә? Ал бидайдың сабанынан не жасаймыз сонымен? Қағаз және де пульпер-картон. Қағаз? Иә. Білуімше, бұл бұрыннан бар технология, иә? Ал сенің әдісіңнің қандай ерекшелігі бар? Менің әдісімнің ерекшелігі негізінде басқа елдерде, Қытайда және де ТМД-ның кейбір елдерінде қолданылатын технология бізге белгісіз. Біз жаңағы бәріне белгілі ағаштан целлюлоза алу әдісін қолдандық, және де осы біздің ерекшелігіміз болып табылады. Ақбота, айта ғойшы, бұл бидай сабанынан қағаз жасау идеясы қалай туды? Интернетті ашып қалған кезде мен мынандай мақала көрдім. Жыл сайын қағаз өндірісіне 125 миллион ағаш кесіледі деген. Және де осыдан кейін маған осы қағазды, яғни целлюлозаны өндіретін басқа баламалар, шикізат баламасы бар ма, жоқ па, қызық болды. Және де мен осы сауалды өзімнің ұстазыма қойған кезде, жетекшіме, ол кісі маған осы бидай сабанын ұсынған болатын. Осылай келді идея. Тамаша. Енді айта қойшы, демек бұл өзің сүйікті пәнің химия сонда, солай ма? Негізінде маған барлық пәндер қызық, алайда осы экологиялық проблема мені қызықтырғаннан кейін мен осы химия пәнінен жоба жасау туралы шешім қабылдадым. Сіз айтып отырсыз ғой, ағаштарды, иә, мысалға бізге таза ауа беретін ағаштарды кеспей, түсінгенімше бидайдың керек емес сабанынан, иә, қажетсіз қалдықтан, иә, жасайсыз. Көбінесе бидайдың жалпы өзінің дәнегі, дәні ол жаңағы малға жем ретінде қолданылады да, ал сабағы көп жағдайда немесе қалып қалады, оны кейде өртеп те жатады, сол үшін оны қолданған меніңше тек бір ғана проблема емес. Яғни қалдықсыз технологияға бара жатырмыз деген сөз ғой. Бас сұрағым, арманыңыз қандай болашақта? Кім болғыңыз келеді? Негізінен мен өзімнің бұл жұмысымды аяқтағым келеді, яғни сабаннан қағаз алу өндірісін. Алайда өзімнің болашағымды мен химиямен немесе осы ғылыммен көп байланыстыра бермеймін. Себебі менің қазіргі уақытта басқа да қызығушылықтарым бар. Және де мен өзімнің болашағымда мүлдем басқа салаға кетіп қалуым мүмкін. Алайда осы қағаз өндіру мәселесін мен аяғына дейін жеткізуге тырысатын боламын. Аружан Аманбаева ерекше жағдайдағы балалардың қоғамда өмір сүруін жеңілдетіп, олардың дамуына мүмкіндік жасауға барын салып келеді. Ол құраған экожүйе ақшта не себепті үздік деп танылды? Аздаған жарнамадан соң білеміз. Қай бағытты, қай саланы таңдасаңызда тек қана сәттілік тілейміз. Және мектеп бітіргенге дейін Ақботаның қағазын көзбен көріп
қолмен ұстармыз деген үміттеміз. Және бүгінгі студиямызға арнай шақырып отырған келесі кейіпкерімізді жас қалымды ортаға алдырардың алдында әрине әдеттегідей экранға назар аударайық. Делаем упражнение. Показываем левую руку. Берем правую руку и проходимся по каждым пальцам. Саусақтарымен құм терапиясын балаға қалай жасау керектігін үйретіп отырған жас маман Аружан Аманбаева. Ақышта өткен арнайы халықаралық сайыстың финалында алғаш рет ел намысын қорғады. Біз 2018 жылдан бастап айналысып келе жатырмыз. Бізде зерттеу жұмыстары болды. Бізде Назарбаев университетімен, Қазақ-Британ техникалық университетімен зерттеу жұмыстарын жүргіздік. Ол яғни социалды және де біз медицина тұрғынан да зерттеу жүргіздік. Яғни қалай құм терапиясы баланың миына қандай сигналдар өзгеріледі, жаңағы нейрон жолдары қалай үлкейеді, барлық зерттеулерді жүргіздік. Сол зерттеулердің арқасында біз программа құрадық. Мысалға, ол бізде 5 саусағымыз бар, әр саусақ ол бір мидың жүйесімен байланысты. Яғни бізде осы жерде жол бар. Сондықтан да біз сурет салғанда, мысалы бала дұрыс дыбыстарды айта алмаса, біз мысалға осы саусағымызбен жұмыс жасаймыз. Яғни сондай программаларға қосылған. Аружан инклюзив балалармен дұрыс сырласып, сөйлесіп, тиімді жұмыс істеу әдісін таба алды. Ол үшін құм терапиясын пайдалануға болатынын дәлелдеп шығарды. Аружан Қазақстанда ғана емес, тамады елдерінде инклюзив экожүйе құруды мақсат еткен. Ерекше жағдайдағы балалардың қоғамда өмір сүруін жеңілдетіп, олардың да дамуына мүмкіндік жасауға бар күш жігерін салмақ. Ендеше, инклюзив экожүйесі ақшта үлкен бағаға, жоғары бағаға ие болған Аружан Аманбаеваны студиямызға шақырайық. Аружан, қош келдіңіз. Жайғасыңыз, сәлеметсіз. Аружан, ақштағы үлкен жетістігіңізбен тағы да құттықтаймыз. Енді сол байқау туралы өзіңнен толығырақ білсек. Бұл байқау ақш елінің ұйымдастырып отқан жобалық байқауы. Бұл байқауда 38 ел өз 38 елден әр өкіл келіп, өзінің елінің мәртебесін қорғады. Бұл жоба жаңағы BBC News дейтін, New York Times деген телеканалдардан көрсетілді. Финалға алтауымыз өтіп, соның ішінде Қазақстан, Канада, Финляндия, есімде барлығы жоқ, кіріп, Қазақстан жеңіп, Social Impact Award сыйлығын алдық. Бәрекелді, бір қошы мектеп қояйын. Және сен қатысқан ақштағы байқау, мен түсінімше, бұл жас кәсіпкерлер, студент кәсіпкерлердің байқауы, е? Сондай ма? Шын мәнде ең жасы мен болдым. Сол кезде 19 жаста едім, бірақ магистрант, докторант болса да ол студент болып есептелер екен. Сондықтан да 38-37 жастағы адамдар да қатысты. Ең жасы мен болдым. Тамаша, бәрекелді. Өнер жастан деп қазақ осындай да айтса керек. Және, яғни бұл менің түсінуімше, жас студент кәсіпкерлердің байқауы, entrepreneur. Демек, сенің жобаңның да бір жағынан әлеуметтік және бизнес жоба деп айтуға бола ма? Иә, тура айттыңыз. Негізі сол жобада да менің жобамды әлеуметтік және бизнес жобасы деп атады. Яғни сол айтсақ та болады, бірақ шын мәнінде жүрегім әлеуметтік жағына қарай бұрып тұр шамалы. Бәрекелді. Енді сол сен ақшта өте жоғары бағалаған инклюзив экожүйе туралы толығырақ өз аузыңнан естісек, бұл не, қандай жүйе? Негізі біздің мектебіміздің аты The Soul, ол аудармашы, яғни душа, жан, рух. Біздің мектеп барлық балаларға деп аталады, яғни инклюзия. Мектепте бізде көптеген терапия жұмыстары жүргізіледі, мысалға, құм терапиясы, музыка терапиясы, арт терапия сияқты. Сол жүйе арқылы біз барлық балаларға көмектесеміз. Барлық балалар деген, яғни балаларды ерекшелігіне бөлмейсіздер. Ерекше балаларда қатысама сонда? Әрине,
ерекше балаларда қатысады, бірақ та қазіргі кезде көптеген балаларда, мысалға, агрессия, гиперактивность дейді, ата-анасын жоғалтып, сондай стресске ұшыраған балалардың барлығына көмек керек. Сондықтан да, я барлық балалар деп бөлмейміз. Барлық балалар деп айтамыз. Жаңа экраннан байқағаным, құм терапиясына көбірек көңіл бөлінеді екен. Бұл қалай жүзеге асады? Құм терапиясы негізі мектепке дейінгі балаларға, жасөспірімдерге, ерекше балаларға, тіпті ересектерге де болады. Құм терапиясы өзіміз білетіндей, ол моториканы, кіші моториканы дамытады. Жаңа видеода айтып кеттім, әр саусақтың мимен байланысқан жолы бар деп. Яғни, мысалға, бала сөйлеуге шамалы қиналып жүрсе, немесе дұрыс жаза алмай жүрген балаларға, мысалға, біз қай саусақпен жұмыс істеу керек екенін білеміз. Сол саусақпен жұмыс істейміз. Сонымен қатар біз психология жағынан да жұмыс істейміз. Яғни балаға өзінің сезімін көрсету үшін сөйлеп айту қиындау болады. Өйткені бала өзін не сезініп тұрғанын ересекке жеткізе алмайды. Сондықтан да сурет салған кезде бала интуитивно дейміз ғой, барлық сезімін, ойын жеткізе алады. Ал біз маман ретінде сол сезімін байқап, проблемаларын көріп көмектесуге тырысамыз. Тамаша. Аружан, өзіңнің мамандығың? Өзімнің мамандығым мұнай инженері. Мұнай инженері? Иә. Тамаша, ал құрмет сарапшылары, сіз не айтасыздар? Мен өзім таңғалып отырмын. Мұнай инженері, бірақ медицина, психология саласында тамаша жемісті еңбек етті. Қазіргі жасап жатқаныңыз, сіз айтқандай әлеуметтік кәсіпкерлік сізде. Сол жақтан бір өзіңіз қысқаша бір қандай жетістіктерге жеткеніңіз айтып берсеңіз, мысалы, 100 оқушы оқытыңыз, 1000 оқушы ма, сол жағынан қалай? Және де бұл бірінші сұрақ. Екінші сұрақ, қазір қанша қаладасыз? Бір қалада болсаңыз, болашақта масштабировать ете аласыз ба? Сол жағынан бір қысқаша айтып алсаңыз. Сұрағыңызға рахмет. Біз қазіргі таңда Алматы қаласында, Астана қаласында, Көкшетау қаласында бармыз. Мысалға, Көкшетау қаласында бил мектебімен жұмыс жасаймыз. Алматы қаласында джуниор мектебімен жұмыс жасаймыз. Және өзімнің үш точкам бар, сол жерге балалар келеді. Кітапханамен жұмыс жасаймыз. Кітапханаға балалар келіп, тегін көмек береміз. 2018 жылдан бастап, статистика бойынша, біз 2000-ға жоқ балаға көмектестік. Соның 85% жетістікке жетті деп шешім қабылдадық, сөйтіп зерттеу жүргіздік. Ол жерде бізде ДЦП, аутизм, шизофрения, депрессия, кризистік жас өспірімдерге көмек бердік. Бәрекелді, енді бір ғана сұрам бар. Мұнай-газ факультетінде мұндай пән өтпейтіні белгілі. Сонда бұны қайдан үйрендіңіз, қайдан оқыдың, қалай келдің осы салаға? Негізі осы мұнай газды оқығанында көмегі бар деп ойлаймын. Өйткені ол жерде біз зерттейміз, технологически жағынан қараймыз ғой, ол көмек береді негізі өте. Бірақ та мен көптеген 11-ші сыныптан бастап анам мен қолдап, ата-анам, оларға көп-көп рахмет, олар мені көреді. 11-ші сынып оқып жатқанда ата-анам маған центр ашып берді, мені қолдап. Сол кезде көптеген мамандар келді, психологтар, логопед, медицина мамандары. Солардан үйрене бастадым, көре бастадым. Яғни сен мектеп жасынан бастап, осыған қызығып, айналса бастадым. 11-ші сыныптан бастадым, иә. Тамаша, тамаша әрине. Және де көптеген психология жағынан, медицина жағынан курстарымды оқып, сертификаттар алып, жаңағы мамандармен чатта бармыз, әрқашан проблемаларымызды айтып көмектесеміз. Сондықтан да қазіргі таңда барлығын үйренуге болады мен ойымша. Әрине, әрине, көп рахмет. Барлықтар өте разный сферада дамып жатыр, әртүрлі салада дамып жатыр. Барлықтарының осы Қазақстанға деген қосып атқан үлестер мен үшін за грани воображения дейді ғой. Потому что мен өзім енді басқа
былай айтқанда бизнес жағынан өте жақсы, былай айтқанда бизнес жағынан жүрем. Ғылыми жағынан мен ондай адам емеспін. Сондықтан таңғалып жатырмын. Шыны керек, Аружанға бір қояр сұрағым, осы құм терапиясы мен 11 сыныптан бастап айналысып жатыр екен. Оған келгеніне осы ата-анасының үлкен зор көмегі туған естідік. Және енді ол құм терапиясы өседі, бірақ енді нефт саласына да кеткеннен кейін екеуін қоса аласыз ба, әлде қалай болайын деп тұр? Сұрағыңызға рахмет. Негізі, сіздер көрдіңіздер ме, көрмедіңіздер ме, білмеймін, бір мультфильм бар, Soul деген. Осы бір жыл бұрын ба шыққан болатын, көрдіңіздер. Ол мен ең жақсы көретін мультфильм, сол кезде бір ой бар. Айтады, адамның жүрек қалайтын ісі бар, және өзі жақсы жасайтын ісі бар, дейді. Менің жақсы жасайтын ісім, ол, яғни, мұнай саласы, мен оны түсінемін, жақсы жасай аламын деп айта аламын. Ал жүрегімнің қалауы осы балаларға көмек беру, балармен жұмыс жасау, маған балармен жұмыс жасау өте ұнайды, және кіші кезден бастап, кішкентай сіңіліммен жұмыс жасағандықтан ұнай, сондықтан да бұл менің жүрегімнің қалауы, екеуін алып жүру маған қуаныш деп айтсам болады. Ендеше болашақта әрі мұнай-газ компаниясының иесі болып, және өзіңіз осындай инклюзивті экожүйеге демеуші болуыңа тілектеспін. Сонда жүрегіңнің қалауы да қолынан келетін істі де екеуін де біріктіресің деп ойлаймын. Бір ойымды айта сайын. Осыдан бірнеше жыл бұрын кітап оқыған едім. Гений аутсайдер деген. Қандай? Гений аутсайдер деген. Және гениялар мен аутсайдерлер. Бұл жерде айтатын, неге 20 жасында, 25 жасында Билл Гейтс, Стив Джобс, Марк Цукерберг жетістікке жетті деп айтатын. Сол жерде зерттейтін еді, олар бір салаға 10,000 сағат бөлді дейді. 10,000 сағат ол кетті бір 7-10 жыл аралығында бір затпен айналысу. Бұл жерде бір қысқаша ой келіп атады маған да сол кітапты оқығаннан кейін. Мына жерде Ақбота қазірден бастап, мектебінен бастап келе жатыр жұмысты. Дәл солай жалғастыра берсе, Аружанның жасына жеткенде дәл сол сияқты бір кәсіп ашып, бірнеше жерден филиал ашылады да. Дәл сол сияқты бұл жерде кім Ерасыл мектеп кезінен қазір робот техникамен дамып келе жатыр. Ертең бір 5-10 жылда жас ағасы сияқты бір завод ашып, сол мекемені басқарады деп ойлаймын. Яғни ерте жастан еңбекке де ғылымға да араласу керек дейсіз ғой. Иә, ерте жастан мысалы бұл бір адамдар енді таң қалады ғой, мына 20 жасында, 25 жасында миллионер болды дейді да, бизнес ашты дейді да, бірақ олар мектеп бойы ештеңке жасамай бірден бизнес ашып кеткен жоқ қой. Олар 10 жасынан бастады, 15 жасынан бастады, бір мектеп кезінен келе жатқан тәжірибесі де, сол кезден бастап ол 20 жасына келген түсінді де, мен осылай жүре беремін ба, мүмкін мен содан ақша табайын деген сияқты, сөйтіп бизнес ашып мен осылай болады деп ойлаймын жетістіктерді. Иә, бәрекелді. Расын менде жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім деген хәкім Абайдың да сөзі осыған келіп саяды ғой. Бекзат мырза, сіздің бір ауыз пікіріңіз қысқа нұсқа. Енді былай айтқанда қазір мысалы көріп отырсақ, бүкіл мысалы жасаған заттары бұл кішкене адамдар, бұл именно қызыққандығы. Мысалы қазір мектепте жасағандықтан мен именно қызыққан бала ғана былай айтқанда үлкен көп деңгейде дамиды, көп жұмыс жасайды, потому что қызыққан соң шаршағанын білмейді. И қазіргі кезде былай айтқанда условия дейді ғой, условия бүкіл жасалған, бүкіл білімнің барлығы интернетте тұр, просто соны дұрыстап қолдану. И сол дұрыстап қолданып, сол қызығып нетілсе, ол былай айтқанда көп дегенде былай айтқанда жеңістерге жетуге болады. Бәрекелді, рахмет. Расымен де бүгінгі бағдарламамыздың қатысушыларының әрбір сөзіне зер салып тыңдап отырсақ, табыстың формуласы, ғылымда жетістікке жетудің сыры бұл бірінші кезекте қызығушылық. Өйткені ғалым адам өмір бақи әлемге таң қалып өтетін жас бала деген ойшылдың сөзі есіме түсіп отыр. Екіншісі әрине табандылық. Сондықтан да сәттілік сіздерге серік болсын, табандылықтарыңыздан таймаңыздар, және ең бастысы армандарыңызға жетіп, үлкен жетістіктеріңізбен өз ең алдымен өздеріңізді, одан кейін бізді, сіздердің жанкүйерлеріңізді қуантып жүре беріңіздер дейміз. Ғылым жолы әрине оңай жол емес, себебі бұл асқан ыждағаттылықта.
зор ықыласты, табандылықты, сарқылмайтын күш жігер мен адалдықты қажет етеді. Егеменді еліміздің ертеңгі үмітін ақтайтын, тәуелсіздігімізді көзінің қарашығындай сақтайтын, білімді ұрпақ болса, міне осындай болса керек. Бүгінгі осы, аман, сау болыңыздар.